АҚШ-та соңғы жылдардағы атышулы істердің біріне үкім жарияланды. Әскери трибунал Wikileaks сайтына құпия ақпарат таратқан капрал Брэдли Меннингті 35 жылға түрмеге жапты. Әскери барлаудың бұрынғы қызметкеріне тыңшылық жасады, компьютерлік алаяқтыққа барды деген 20 түрлі айып тағылып отыр. Бұрынғы әскери қызметкер осыдан 3 жыл бұрын қамауға алынды. Оған Wikileaks сайтының Меннинг берген құпия бейне жазбаларды жариялауы себеп болды. Тергеуге сай ол сайтқа 700-дей жасырын мәліметті жария еткен. Дегенмен америкалықтардың көбі Брэдли Меннингті қылмыскер емес, батыр деп санайды.